Армысыздар, эфирде әлеует бағдарламасы, жаңақтар топтамасымен Маншук Мақсұтқызы. Елдегі экономиканың өсімі жыл соңына дейін 5%-дан аспайды. Бұл туралы баспасөз мәслихатында Ситибанктың Ресей, Қазақстан және Украина бойынша бас экономисті Иван Чакаров мәлімдеді. Бұған дейін экономиканың өсімі шамамен 7% деңгейінде болады деп болжанған еді. Өткен жылды қоса есептегенде жалпы ішкі өнім қатарынан 4 жыл бойы 5%-дан аса өсіп отырды. Сарапшы маман базалық мәліметтер бойынша Қазақстан экономикасының өсімі 5%-ды маңайлай. Алайда одан төмен түсіп кетуі де ғажап емес деп мәлімдеді. Сондай-ақ ол Ресей экономикасының өсімі тек 1% шамасында болады, ал Украинаның жағдайы тіпті мүшкіл, ондағы көрсеткіш кері кетіп 3-5%-ға құлдырайды деп болжады. Алдыңғы қатарлы банктерінің жағдайы қиындай түспек. Қаржы институттары ұлттық реттеушінің бақылауынан Еуропалық орталық банктің қарамағына өтеді. Бұл шара осы жылдың аяғына белгіленген. Рейтер агенттігі хабарлағандай, Еуропалық банк басқармасы 124 мекемені қатаң тексерістен өткізбек. Олардың қатарында британдық Barclays және RBS, немістің Deutsche Bank, француздық BNP Paribas, Испанияның Santander және Грекияның ұлттық банкі бар. Тексеріс мамыр айында басталмақ. Олардың қорытындысы қазан айының соңында белгілі болады. Ал қараша айында Еуроодақ банктері Еуропалық орталық банктің қарамағына өтеді. Базалық сценарий 2016 жылға дейін валюталық одақтас елдердегі жалпы ішкі өнімнің деңгейі мен жұмыссыздықтың өсуіне байланысты Еурокомиссияның болжамдарына негізделеді. Банк Лондондағы бағалы металдардың бағасын анықтауға қатыспайтындығын мәлімдеді. Market Watch-тың мәліметіне сай, Deutsche Bank алтын және күміс фиксингіндегі орнын алтын нарығындағы өзге қауымдастықтың мүшесіне сатқысы келген. Алайда сатып алушы табылмай отыр. Аталмыш банк алтын бағасын қалыптастыратын ортадан кеткеннен кейін бұл жұмысты 4 банк бірлесіп атқарады. Желтоқсанда Германия банкі бірқатар энергия тасымалдаушы, ауыл шаруашылығы, құрғақ жүк таситын және түрлі түсті металдар шығаратын компаниялармен сауда операцияларын үзетін мәлімдеген болатын. Бұған дейін белгілі болғандай, Ұлыбритания мен Германиядағы қаржы секторын реттеушілер алтын мен күмістің бағасын айламен көтеріп отыр деген күдікпен тексеру жұмыстарын бастаған болатын. Осы ретте Германияның қаржы секторын бақылау басқармасы Deutsche Bank-тың жұмысын қадағалап, қызметкерлерді сұрақтың астына алуда. Банкы экономиканың жаңа ынталандыру тетіктерін қабылдаудан бас тартып, қаржылық базаның бағамын жылына 60-70 триллион иенге өсуін құптады. Сарапшылар монетарлық саясаттың өзгеруін күтпеген еді. Мамандар орталық банк жылдық инфляция деңгейін 2% шамасында ұстап тұру мақсатына жету үшін болашақта жаңа ынталандыру шараларын қабылдауына тура келеді дейді. Жапония банкі қаңтардағы болжамға сай биыл тұтынушылар бағасын 1,13%-ға, ал болашақта 1,19%-ға өсіреді деп күтіп отыр. Қытай биылдың өзінде экономика жағынан ақышты шаңғап тұрып кетуі мүмкін. Мұндай жорамалды Financial Times жасап отыр. Басылым мұндай мәліметті бүкіл әлемдік банк экономистерінің жаңа зерттеулерінің қорытындысына сүйеніп жариялады. Онда ақыш әлемдегі ең ірі экономика беделін болжағаннан бірнеше жыл бұрын жоғалтады делінген. Сарапшылар әр елдің экономика өсімін дөп басып нақты айту үшін олардың сатып алу мүмкіндігін салыстырған. ақш Ұлыбританияны озып кеткен 1872 жылдан бері дүние жүзіндегі ең үлкен экономика болып қала берді. Ал аузы дуалы сарапшылар осы уақытқа дейін Қытай ақышты 2019 жылдан кейін ғана озуы мүмкін деген мәліметтерді алға тартқан еді. Әлеует бағдарламасының әзірге айтары осы. Біздің бағдарламамыздың электронды нұсқасын 24kz сайтынан және барлық әлеуметтік желілерден оқи аласыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.